Қостанай облысының Рудный қаласында 7 адамнан тұратын оралмандар отбасы баспанасыз қалды. Олар осыдан 3 жыл бұрын қыруар қаржыға сатып алған пәтерлерін заңсыз иеленіп отырған болып шықты. Қалалық сот жақында осындай шешім шығарған. Яғни пәтерді сатқан адам оралмандарға жалған құжат ұсыныпты. Алайда құзырлы орындар алаяқты жазаға тартпай, есесіне оралман отбасын пәтерінен айырды. Әріптесіміз Дәуренбек Әбдібек шым-шытырық оқиғаның шырмауын тарқатып көрді. Роза Хақназарованың отбасы Өзбекстаннан 2009 жылы қоныс аударды. Көп ұзамай мемлекеттен оралман есебінде төленетін жәрдемақы да қолдарына тиді. Олар бұл ақшаға қаладан 3 бөлмелі пәтер сатып алды. Бірақ пәтерді саудалаған үй иесінің өзі емес, оның сенімді өкілі. Сонымен нотариус арқылы сатып алу келісім шартын бекітіп, оны әділет басқармасына тіркеуге қойды. Осылайша заңдық рәсімдердің бәрі орындалғандықтан сатып алушы жақтың көңілінде еш күмән болған жоқ. 3-4 ай өткеннен кейін келіп дау кетті осы үйіме. 2009 жылдан бастап осы үйіме дауымен келатырып, айтыр осында машиниктер сатты деп егесі шыққаннан кейін осы машинникті ұсталмай жатыр. Маған ешқандай көмек болып жатқан жоқ. Енді мына үйдің егесі гражданский сотқа беріп, енді мына үйді мен далаға шығарып тастайын деп жатырмын. Бір қызығы, талапкер жағынан сотқа шағымданған да қатысқан да үй иесінің өзі емес, адвокаты болып шықты. Яғни пәтерді сатқанда көзге түспеген қожайын оны қайта даулап алғанда да болмаған. Ал сатып алушыларды алдаған алаяқтың психикалық науқас екендігі анықталды. Сондықтан ол да сотқа шақырылмаған. Істе алаяқтықтың белгілері айқын сезіліп тұрса да сот оны назарға алмағанға ұқсайды. Алдаушының қалтасына түскен ақша қайтарыла ма жоқ па, ол да беймәлім. Ол ақша үкіметтің берген әлгі квотасы дейміз. Үкіметтің көрсеткен көмегі алаяқтардың қолына түсіп отыр. Вот, мінекей сол өте өкінішті. Сондықтан мен ойлаймын, біздің мынау құқықты органдар вот осы кісілердің құқығын қорғайды деп, осы қолға алады осы мәселені деп. Жауапкер жақ қалалық соттың шешімімен келіспей, апелляциялық сотқа арыз берді. Сот орындарының мамандары да оралман отбасын қиын жағдайда қалғанын түсініп отыр. Бірақ заң талапкер жағында. Жилище отчуждено. Пәтерді иесінің өзі емес, басқа адам сатқан, ал оның қолындағы сенімхат заңсыз екені анықталды. Яғни оның пәтерді саудалауға құқы жоқ. Сондықтан сатып алу келісім шарты да заңсыз. Ең сұмдығы, алаяқтарға алданып баспанасы мен ақшасынан айырылған жалғыз Хақназаровтар емес. Іскер әйелдер қауымдастығы өкілінің айтуынша, осындай жағдайға ұшыраған оралмандар Рудныйда ондап саналады. Жәбірленушілер құзырлы орындарға қанша шағымданса да, күні бүгінге дейін бірде бір алаяқ ұсталып жазаға тартылмаған. Ешкімге сенім жоқ. Действительно, уже ешкімге сенбеймін. Дәуренбек Әбдібек, Ермек Мұхамедияров, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қостанай.